Егер бір пендесі Алла Тағалаға Альхамдулиллахи Раббил аламин десе, Алла Тағала жауап айтады екен: мені пендем мақтады дейді екен. Ар-Рахманир-Рахим десе, мені пендем ұлылады дейді екен. Малики яумиддин десе, пендем маған басын иді дейді екен. Ияка нa'буду ва ияка настаин десе, саған ғана құлшылық етеміз, саған ғана сүйенеміз десе, бұл пендеммен екеуміздің арамыздағы нәрсе дейді екен. Ихдина сиратал мустақим, бізді тура жолға басла десе, Раббым өз жайлы